Алматы аялдамаларына келесі жылы электронды таблолар орнатылады. Ал халықты тасымалдайтын жекеменшік автопарктерге талап күшейтіледі. Көкжиек шағын ауданында газдың иісіне шағымданған тұрғындарға түсіндірме берілді. Алдағы уақытта аудан әкімдігі халықты жинап, жағдайдың жай жапсарын айтып беруге уәде етті. Алматы әкімі Ерболат Досаевтың Жетісу ауданы халқымен кездесуінде бұдан өзге қандай мәселелер көтерілді. Тақырыпты жиынға қатысқан әріптесім Жадыра Омаржан жалғастырады. Алматы әкімі Ерболат Досаевтың Жетісу ауданы тұрғындарымен кезекті кездесуі Көкжиектегі нөмірі 177-ші мектепте өтті. Жүздесуге таңмен таласа 300-ден аса адам келген. Тұрғындар алдымен қала басшысының ауданның дамуы жөніндегі баяндамасын тыңдады. Кейін емін-еркін сұрақ қоюға мүмкіндік алды. Жүздесудің әлқиссасын жолаушылардың атынан келдім деген тұрғын келесідей өтініштен бастады. Қоғамдық көлікті жиі пайдаланушы ретінде сұрағым, қоғамдық көлікті бақылау үшін табло орнату мүмкіндігін қарастырып отыруды сұраймыз. Таблоларды енді осы қаладағы остановкаларды ендігі жылдан бастаймыз қоюға. Біз енді ендігі жылға жоспарлап отырғанымыз 2000-дай осындай жаңа табло келеді. Қазір ана қағырасына онаймен жаңа транспортный холдингпен қосылып, сол шыққан жаңа расписаниесін көрсету басқа жағынан емес, маршруттың нөмірлерімен ендігі жылы осы бастаймыз. Бюджеттен ақша дайындап қойдық. Қоғамдық көлік мәселесі Жетісу ауданында да өзекті. Халық барар жеріне автобуспен қатынайтындықтан ыңғайлы болуын және ұзақ күттірмей жиі жүргенін қалайды. Жұртшылық нөмірі 17-ші бағыттағы автобусқа шағымданды. 17-ші маршрут туралы мен сіздерге сұрақ қойдым. Атыстой туралы, автобусты үлкейту туралы. Өкінішке орай бүгінгі күнге дейін ешқандай өзгеріс болған жоқ. Департамент управление басшылары мүмкін дотация алады. Былай істейміз енді. Бүгін енді бейсенбі күн ғой, ертең жұма. Енді ендігі жетіден басталса, онда көрсетіндер. Қалада бізде өздерің білесіздер, автобустар екі бөлінеді. Қалаға қарайтын Алматы электротранс, и одан басқа 21 жеке меншік компания бар. Бүгін автобустармен жаңағы халықты апарып тастайтын. Соның ішінде айтып отыр ғой, жеке меншік компания Думан, олардың ішінде паркі жетпей отыр ғой. 17-ші маршруттың атыстойы жаңағы түскі уақытта ұзақ уақыт болып тұр қазір. Сол бойынша жаңа расписание әзірлейді. 17-ші маршрутта кім жұмыс істейді? Частный перевозчик. Аты не? Думан транс. Думан. Иә. Сол жерде қазір жаңа расписание әзірленді. Осы ендігі аптаның басынан бастап сол түскі уақытта оқушылардың қайтатын уақытында жиі жүретін расписание енгізілетін болады. Мен осы Көкжиек ауданының тұрғыны болам. Менде сұрақ, мынау біздің Көкжиектің мынау сол жақ бетімізде жаңа котельниеміз бар. Сөз жерден бізде мынау Көкжиек ауданы бойынша газдың иісі угар. Өте жаман мынау удар. Балалар ойнап күндіздің өзінде балалар угар алады. Үйге дейін прям үйдің ішіне дейін кіріп кетеді. Бірге Қазтрансгаз аймақпен әкімшілікпен келіп сіздерді шақырып өзі көрсетсін де жаңа анализде басқа не бар не жоқ екен деп. Бірақ енді шынында дейін бір жағынан енді алдында газ тұрағанда газ келді, енді өзің есіпсіз ғой жаңа. Бірақ енді адаризация істемесе онда ертең қауіпті жағдай. Газ шығып кетіп жаңағы бірнеше жарылып кетсе онда басқа болады. Бірақ енді адаризация жаңағы осы жаңағы қандай несі бар жаңағы качествосы басқасымен оны можно әкімшілікпен бірге мен көрсетіп бір рет исследование өткізейік онда. Адаризациялау процесі газдан уланып қалмау үшін аса қажет деді әкімдіктегілер. Газдың иісіне ұқсас заттың адам денсаулығына тигізер еш зияны жоқ деп сендірді. Алдағы уақытта аудан әкімдігі халықты жинап, мұның тек қауіпсіздік үшін жасалатынын тәптіштеп түсіндірмек. Жадыра Омаржан, Сағынғали Мыңайтпасов, Алматы телеарнасы.